Ұлы ұстазға еңселі ескерткіш. Бүгін Алматыда көрнекті ағартушы, этнограф, педагог Ыбырай Алтынсаринның ескерткіші ашылды. Биыл ел тәуелсіздігінің 30 жылдығымен қатар ақынның туғанына 180 жыл толды. Мерейлі мерейтой қарсаңында қала басшылығының қолдауымен ұлт ағартушысының тас мүсіні Алматы төрінде қойылды. Салтанатты шараның ашылуына қала әкімі Бақытжан Сағынтаев пен зиялы қауым өкілдері және қоғам қайраткерлері арнайы қатысты. Ыбырай Алтынсариннің қазақ әдебиетіндегі орны ерек, шоқтығы бейік. Қазақ таласында білімнің шырағын жақты, халқымыздың өркене тәлеміне түбегейлі бетбұрыс жасауына ықпал етті. Бүгін Алматыда ел тарихындағы елеулі тұлғаның ескерткіші салтанатты түрде ашылды. Шараға арнайы келген қала әкімі Бақытжан Сағынтаев Алматыда білім саласында атқарылып жатқан жұмыстарға ерекше тоқталды. Ыбырай Алтынсарин өзі айтып кеткенде, өнер білім бар жұрттар деп бастайды. Сонда өнері бар, білімі бар, ғылымы бар жұрттар алдыңғы шепке шығады. Бір-екі күн бұрын ғана Қалқаман, Томирис, Мөлтек аудандарында барып, үлкен жаңа үлгідегі мектептерді аштық. Жылдың басында тағы біреу ашылады. Осы үлгідегі 8 мектеп жалпы соғылатын болады. Жеке мектептер салынып жатыр. ГЧП мен мектептер басталып жатыр. Биіктігі 5,5 метр болатын ескерткіште көрнекті ағартушының қолына кітап ұстап, барша қазақ жастарын білім алуға шақырып тұрған сәті бейнеленген. Мүсінді құрастыруға 2,5 ай уақыт кеткен. Ескерткішті тұрғызуға скульптор мен дизайнерлерден құралған жалпы 4 маман атсалысыпты. Материалы қола мен граниттен тұрғызылған. Ол кісінің әр шығармасында гумандық, ізгілік идеялар көп. Сол қазіргі ұрпаққа да негізі керек нәрсе. Әрқашан да керек нәрсе. Басқа да Алматы қаласында ашаршылық құрбандарына мүсін ашқан болатынбыз. Және Шәмші Қалдаяқовқа Алматыда 2 мүсін бар, біз жасаған. Аса көрнекті ағартушы, педагог, этнограф Ыбырай Алтынсариннің еңселі ескерткіші Әуезов әкімдігінің аллеясының қақ ортасына орнатылды. Бұл жерге қойылуының өзі бекер емес, себебі дәл аллеяның жанында Ыбырай Алтынсарин атындағы үлкен даңғыл бар. Бүгінгі салтанатты шараға жиналған зиялы қауым өкілдері енді бұл көшемен өткен әрбір жас өрен Ыбырай Алтынсариннің ұлт ұстазының есімін ұлықтап өтеді деген сенімде. Орыстың классик жазушыларының Лев Толстойдың, Крыловтың шығармаларын қазақ тіліне аударды. Өзінің көзі тірісінде 14 мектеп ашты. Кейіннен осы Ыбырайдың жазып кеткен хрестоматиясы қазақ тілінің сол негізгі оқулық болды. Жастарымызға білімге құштар ететін, білімге құштар ететін оқысының өсиеті, өнегесі бұл бір күндік емес, бұл мәңгілік болу керек. Рухани жаңғырудың, мына мәңгілік ел идеясының іске асуының үлкен көрінісі осы ескерткіштің ашылуы. Ескерткіш құтты болсын. Шараға жиналған қауым Алматыда мәдени құндылықтарды насихаттау жұмыстары жоғары деңгейде жүріп жатқанын айтты. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай белгілі қазақ қайраткерлеріне арналып Алматыда бой көтерген бұл жалғыз ескерткіш емес. Бүгінге дейін мәдениетке, елдің дамуына үлес қосқан басқа да тұлғалар ұлықталып келді. Ұлағат Арғын, Ялқынжан Әшімжанов, Алматы арнасы.